Полицияны байқап тыпырши бастаған. Әрекеті күдік ұялатқан жан тәртіп сақшыларының көзінше ақ түсті ұнтақ зат оралған 15 түйірден құтылуға тырысқан. Есірткіге есін жаулатқан бірнеше адам ұсталды. Пакуем чистый полиэтиленовый пакет. Пойдем дальше. Подождите. Далеко находится? Нет, вот эти остальные? Метров 20. Полиция 27 жастағы қала тұрғынын ұстады. Ол синтетикалық есірткіні таратушы екенін түсіндірді. Одан әрі тергеу әрекеттерін жүргізу барысында Бұқар Жырау даңғылындағы үйлердің бірінен ұнтақ зат жасырылған 25 қызыл орама табылды. Полиция қызметкерлерінің айтуынша ұсталған есірткі тасымалдаушы бұл орамаларды балаларға арналған ойын алаңында жасырған. Алайда тәртіп сақшылары мұнымен шектелмей, ұсталған адамның тұрғылықты жерін тінтіп, тағы 26 түйір есірткіні тәркіледі. Сверток обмотанный изолентой. Он 18-ші қаңтар күні Теміртауда есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл бөлімінің қызметкерлері республика даңғылындағы тұрғын үйдің бірінде қаланың 30 және 28 жастағы екі тұрғынын ұстады. Тексеру кезінде полиция аталған азаматтардан 11 түйір тәркіледі. Болжам бойынша бұл скорость атты синтетикалық есірткінің түрі. Ұсталғандардың айтуынша олар өздері есірткіні тұтынушылар, ал тәркіленген заттарды алып сатпақшы болған. 21-ші қаңтарда Қарағандыда интернационалист жауынгерлер көшесінің маңында теміртаулық 28 және 18 жастағы екі жас жігіт ұсталды. Полиция олардан 7 түйір тәркілеген. Одан әрі жедел іс-шаралар барысында полиция қызметкерлері Қарағандының түрлі жерлерінде ұнтақ тәрізді затпен тағы 3 түйірді тапты. Күдіктілердің түсіндіруінше, олар есірткіні одан әрі саудалау үшін интернет арқылы сатып алған екен. Ұсталған күдіктілердің қылмыстық әрекеті олардан тәркіленген ұялы телефондардағы есірткі заттарын жасыру орнының суреттері және сатып алушылармен жазған хаттар арқылы дәлелденді. Қылмыстық іс қозғалып, тиісті сараптамалар тағайындалды. Полиция қызметкерлері есірткі заттарын жасыру, оны пайдаланумен тең әрекет екендігін ескертіп, бұл қылмыстар үшін 10 жылдан 20 жылға дейін бас бостандығынан айыру көзделгенін ескертеді. Ақнұр Мырзатаева, Наталья Заяц, 5-жарна.